Сәлеметсіздер ме, құрметті білімгерлер? Сіздермен бірге қылмыстық құқық пәнінің оқытушысы Абзалқызы Гүлмира. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз қылмыстық заңның кеңістіктегі және уақыт тұрғысындағы іс-әрекеттері, оның кері күші. Сабағымыздың мақсаты қылмыстық құқық пәніне білімгерлердің қызығушылықтарын арттыру, сабақты терең түсіну мақсатында практикалық жұмыс жасау. Бағалау критерийі: сабаққа қатысу 10 балл, өз пікірін білдіру 20 балл, үй тапсырмасын уақытылы өткізу 20 балл, сабақтағы белсенділік 20 балл, ғылыми көзқарасын білдіру 10 балл, материалды толық меңгеру 20 балл. Сабағымыздың басын сұхбат әдісінен бастайық. Өткен тақырыпты есімізге түсірейік. Қылмыстық құқықтың басқа құқық салаларымен байланысы қандай? Қылмыстық құқықтың қайнар көздерін атаңыз. Қылмыстық құқықтың міндеттері қандай екен? Осы сұрақтарға жауап берейік. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 1 бабына түсініктеме беріп өтейік. 1 бапта Қазақстан Республикасының қылмыстық заңнамасы туралы айтылған. Яғни, Қазақстан Республикасының Конституциясына және халықаралық құқықтық жалпыға бірдей танылған қағидаттары мен нормаларына негізделеді. Қазақстан Республикасы Конституциясының жоғарғы заңды күші бар және республиканың барлық аумағында тікелей қолданылады. Осы кодекс пен Қазақстан Республикасы Конституциясының нормалары арасында қайшылықтар болған жағдайда Конституцияның ережелері қолданылады. Осы кодекстің конституциялық емес деп танылған, оның ішінде адамның және азаматтың Қазақстан Республикасының Конституциясында бекітілген құқықтары мен бостандықтарына қысым жасайтын нормалары заңдық күшін жояды және қолданылуға жатпайды. Қазақстан Республикасы Конституциялық кеңесінде айтылған. Елімізде қылмыскерлерді бас бостандығынан айырудың орнына жазаның баламалы түрлері қолданылуы мүмкін. Бұл туралы Бас прокуратураның заңдылық, құқықтық тәртіпті және қылмысқа қарсы күресті қамтамасыз ету жөніндегі үйлестіру кеңесінде айтылды. Кеңесте экономикалық, қызметтік және мүліктік қылмыс жасағандарды қоғамдық жұмысқа тарту ұсынылды. Сондай-ақ айыппұл мен кепіл мөлшерін азайтуда жоспарланып отыр. Уже 3 года мы работаем по новым кодексам. 3 жыл бойы жаңа кодекстер бойынша жұмыс істеп келеміз. Олар азаматтардың конституциялық құқықтарын қорғауды қамтамасыз ететін механизмдерге негізделген. Сот бақылауы күшейтілді. Жазалаудың баламалы түрлерін қолдану аясы кеңейтілді. Бұл шаралар түрмеге жабылғандар санының 25%-ға қысқаруына мүмкіндік берді. Татуластыру шаралары жиі тіркеліп 30%-ға артты. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 4 бабында қылмыстық жауаптылықтың негізі туралы айтылған. Яғни, қылмыстық құқық бұзушылықтар жасау, яғни осы кодекске көзделген қылмыс не қылмыстық теріс қылық құрамының барлық белгілері бар іс-әрекеттер қылмыстық жауаптылықтың бірден-бірі негізі болып табылады. Дәл сол бір қылмыстық құқық бұзушылық үшінші ешкімді де қылмыстық жауаптылыққа қайталап тартуға болмайды. Қылмыстық заңды ұқсастығы бойынша қолдануға жол берілмейді. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 5 бабында қылмыстық заңның уақыт бойынша қолданылуы туралы айтылған. Уақыт бойынша қолданылу дегеніміз, іс-әрекеттің қылмыстылығы мен жазаланушылығы сол іс-әрекет жасалған уақытта қолданыста болған заңмен айқындалады. Қоғамға қауіпті іс-әрекет әрекетсіздік жүзеге асырылған уақыт зардаптардың туындаған уақытына қарамастан қылмыстық құқық бұзушылық жасалған уақыт деп танылады. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 6 бабында қылмыстық заңның кері күші туралы айтылған. Яғни, заңның кері күші іс-әрекеттің қылмыстылығын немесе жазаланушылығын жоятын, қылмыстық құқық бұзушылық жасаған адамның жауаптылығы мен жазасын жеңілдететін немесе жағдайын өзге де түрде жақсартатын заңның кері күші болады. Яғни, осындай заң қолданысқа енгізілгенге дейін тиісті іс-әрекетті жасаған адамдарға, оның ішінде жазасын өтеп жүрген
немесе жазасын өтеген бірақ сотталғандығы бар адамдарға қолданылады. Егер жаңа қылмыстық заң адамның жазасын өтеп жүрген іс-әрекеті үшін жазаланушылықты жеңілдетсе, онда тағайындалған жаза жаңадан шығарылған қылмыстық заң санкциясының шегінде қысқартылуға жатады. Іс-әрекеттің қылмыстылығын немесе жазаланушылығын белгілейтін осы іс-әрекетті жасаған адамның жауаптылығын немесе жазасын күшейтетін жағдайда өзге де түрде нашарлататын заңның кері күші болмайды. Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 7-ші бабында қылмыстық заңның Қазақстан Республикасының аумағында қылмыстық құқық бұзушылық жасаған адамдарға қатысты қолданылуы туралы айтылған. Қазақстан Республикасының аумағында қылмыстық құқық бұзушылық жасаған адам осы кодекс бойынша жауаптылыққа тартылады. Қазақстан Республикасының аумағында басталған немесе жалғастырылған не аяқталған іс-әрекет Қазақстан Республикасының аумағында жасалған қылмыстық құқық бұзушылық деп танылады. Осы кодекстің күші Қазақстан Республикасының континенттік қайранында және айрықша экономикалық аймағында жасалған қылмыстық құқық бұзушылықтарға қолданылады. Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 8-ші бабында қылмыстық заңның Қазақстан Республикасының шегінде тысқары жерде қылмыстық құқық бұзушылық жасаған адамдарға қатысты қолданылуы туралы айтылған. Яғни Қазақстан Республикасының шегінен тысқары жерде қылмыстық құқық бұзушылық жасаған Қазақстан Республикасының азаматтары, егер олар жасаған іс-әрекеттер аумағында сол іс-әрекет жасалған мемлекетте қылмыстық жауапқа тартылады. Аталған адамдарды соттаған кезде жазаны аумағында қылмыстық құқық бұзушылық жасалған мемлекеттің заңында көзделген санкцияның жоғарғы шегінен асыруға болмайды. Қазақстан Республикасының аумағында жүрген шетелдіктер мен азаматтығы жоқ адамдарды Қазақстан Республикасының халықаралық шартына сәйкес қылмыстық жауаптылыққа тарту немесе жазасын өтеу үшін шет мемлекетке беруге болмайтын жағдайларда оларда осы негіздерде жауаптылықта болады. Аталған кодекстің ережелері бойынша, егер Қазақстан Республикасының халықаралық шартында өзгеше белгіленбесе, террористік немесе экстремистік қылмыс не бейбітшілік пен адамзат қауіпсіздігіне қарсы қылмыс жасалған жағдайларда не Қазақстан Республикасының өмірлік маңызы бар мүдделеріне өзге де ауыр зиян келтірген үшін қылмыстың жасалған жеріне қарамастан Қазақстан Республикасының азаматтарына Қазақстан Республикасының аумағында тұрақты тұратын азаматтығы жоқ адамдарға қатысты қолданылады. Енді бүгінгі жаңадан өткен материалдарымызды сиқырлы қобдиша әдісін пайдалана отырып бекітейік. Сіздерге сиқырлы қобдишадан сұрақтар қойылады. Қылмыстық заң дегеніміз не екен? Қылмыстық заңның кері күші дегеніміз не екен? Қылмыстық заңның уақыт бойынша қолданылуы дегенімізді қалай түсінесіздер? Аталған сұрақтарға жауап беріңіздер. Үйге тапсырма. Қылмыстық заңның құрылымын талдаңыздар. Қылмыстық заңның кері күшін зерттеп, оған мысал келтіріңіздер. Қылмыстық заңның аумағында қолданылуына мысал келтіріп, сөз жұмбақ құрастырыңыздар. Қолданылған әдебиеттер тізімі. Назарларыңызға рахмет.